сенім жайлы айтқанда ендігі тақырып та елес береді. Халықтың кеденге сенімі кемшін. Бұл ретте сандық технологиялардың саладағы мәселелерді реттейтіні белгілі. Әсіресе көлеңкелі бизнестің көлеңкесіндегі құдіреттілерге құрық салудың құралы. Астана 1 ақпараттық жүйесі контрабандалық тауарларды тасудың құйтырқы әдіс тәсілдерін әшкере етіп, тиісті салықтың қазынаға түсуіне мүмкіндік тудыруда. Ал біздің елде қалтарыстағы қаржының көлемі ішкі жалпы өнімнің 25%-ын құрайды. Шамамен 14 триллион теңгеге жуықтайды. Заңсыз табыстан тиындап емес, миллиардтап пайда тапқандардың кесірінен қазына салықтан қағылып, керісінше тасадағылардың қалтасы қалыңдауда. Егер көлеңкедегі кәсіп көлеңкеден шықса, елімізде баспана, жол, ауыз су тапшылығы шешілер ме еді? Кім білсін? Сәкен Сейітханұлының бейне материалы. 2019 жылдың 11 айының қорытындысы бойынша мемлекеттік бюджетке 8 триллион 514 миллиард теңге ақша жиналды. Мемлекеттік бюджет бойынша кірістер 101.3%, республикалық 100.3% және жергілікті бюджеттер 104.1%. Осы сандарға қарап, қазынаға түсіп жатқан қаржының қомақты екенін байқау қиын емес. Қаржы министрлігінің таратқан ақпаратына сай, биылғы жоспардың орындалуына салық түсімдері негіз болды. Бюджеттің кірістері бүгінгі таңда 14%-ға өскен екен. Осы 10 айдың қорытындысы бойынша өткен жылмен салыстырған кезде нақты 911 миллиард теңгеге көп ақша түскен. Бұның өзінің нақты айту керек, көп бөлігі осы көп деген ақша айналым операцияларын электронды форматқа өткізуі бірден бір себептігін тигізді деп толық айтуға негіз бар. Мәселен, өткен жылдан бастап мемлекеттік кіріс органдары жүйесін цифрландырудың арқасында бюджетке қосымша 520 миллиард теңге қаржы түскен. Әсіресе кеденнен түсетін салық көлемі көңілге қонымды деген айтты мамандар. Өйткені Астана 1 ақпараттық жүйесі бармақ басты көз қысты әрекеттердің азаюына түрткі болды. Бұл ақпараттық жүйе кешенді деп айтуға болады. Неге десеңіз, мысалы тауар айналым барысында Евразия экономикалық одақтың шекарасынан тауар өтуінен бастап межелі жерге жеткізіліп, ол қолданысқа берілгенге дейін, яғни ресін беріліп шығарылғанға дейін барлық операциялар осы бір базаның аумағында қарастырылған. Бұрын кеденде делдалдардың дәуірі жүріп тұрған еді. Тамыр таныс арқылы тауарларды өткізу мүмкін болған деседі сарапшылар. Ал электронды жүйені енгізу арқылы ондай жұмысқа қадамдардың жол кесілді. Сәйкесінше импорттық тауарлардың бағасы да тұрақты бола бастады. Астана адин бойынша да 80%-ды декларацияның бір ақ минутта тапсырылады. Мысалы, оған 24 сағат кететін кем дегенде. Бұның өзі біздің жаңа цифрландырудың оң нәтиже берді. Салықтық және кедендік әкімшіліктерді цифрландырудың бұл оң жетістіктері. Жетістіктің бірі деп онлайн аударымдарды атауға болады. Мәселен, 2019 жылдың 9 айында Қазақстан ұлттық банкінің төлем жүйелері арқылы 597,2 триллион теңге сомаға 30,6 миллион транзакция жүргізілді. Осы санға қарап, кәсіпкерлердің қолайлы қызметті көптеп қолдана бастағанын аңғарамыз. Бұл әрине бюджетке түсетін салықтың көлеміне әсер етеді. Кәсіпкерлер үшін банктік қызметтердің өзінде де қазір онлайн аударымдардың болуы өте қолайлы екендігін көптеген кәсіпкерлер айтып жүр. Кәсіпкерлерден бөлек тіпті ол қарапайым халық үшін де қазіргі таңда қолайлы екендігін халықтың өзі көптеген пікірлерінде жиі айтып отыр. Демек, бұл процесс өте оңтайлы. Цифрлық жүйенің сыртында мемлекеттік кірістер комитетінің мамандары салықтан жалтарған компанияларға да тексеріс жүргізіп тұрады. Себебі кейбір кәсіпкерлер табыс көзін жасырады. 17-18 және мына осы ағымдағы жылдар бойынша 47 компания тексерілді. Оның ішінде жалпы 40-тан астам миллиардтай теңге бюджетке түсті десек те болады. Бірақ соның ішінде енді көп компанияларда өздігімен өздері дербес түзету жасады өздерінің міндеттемелерін. Мемлекет басшысының биылғы жолдауына сай салық саласы әлі де жандана түседі. Дәлірек айтсақ, 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап микро және шағын бизнес 3 жылға салықтан және тексерістен босай. Шағын және орта бизнесқа бұндай көмек қазіргі таңда қажет. Себебі Қазақстанда бүгінгі таңда іскерлік орта әлі қалыптасып үлгерген жоқ. Бізге шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерін неғұрлым көбейтсек,
неғұрлым осы салада жұмыс жасайтын жас мамандар легі көбейетін болса, онда соғұрлым экономикамызда жылдам және тез дамитын болады. Мәселен, 3 жылға табыс салығынан босатылған кәсіпкерлер 382 миллиард теңге үнемдейді екен. Осылайша олар айналым қаражатын толықтырады. Одним из поручений главы государства. Бұл мемлекет басшысының тапсырмаларының бірі. Орташа есеппен 3 жыл ішінде 100 мыңға жуық тексеру жүргізілмейді. Бұл әкімшілік жүктемені азайтуға, бизнес ортаның тұрақтылығын қамтамасыз етуге, бизнесті оңай жүргізуге және бәсекелестікті дамытуға мүмкіндік береді. Соңғы 5 жылда шағын және орта бизнесмен айналысатындар саны 1,5 есеге өскен. Бұл әрине мемлекеттің қолдауының арқасында мүмкін болды. Десе де, үкіметтің бұл салаға жеңілдік жасауының жөні бар. Себебі елдегі еңбекке қабілетті халықтың 30% бизнесті нәпақасын тауып отыр. Шығарылатын тауарлар мен көрсетілетін қызметтің 30-40% кәсіпкерлердің үлесінде. Осы көрсеткішті арттыру негізгі міндет десек, сол мақсат жолында мемлекет аянып жатқан жоқ. Жеңілдетілген пайызбен несие береді, іс ілгері басын деп электронды жүйені енгізеді. Осылайша шағын және орта бизнес ел экономикасының күретамыры болу үшін бар мүмкіндік беріледі. Сәкен Сейітханұлы, 7 күн.